Нұрлан Қалам туралы 10 факт. Ол 1998 жылдың 12 қарашасында дүниеге келген. Нұрлан Қаламның шын аты Нұрлан Қалам. Бірақ оны кейбіреулер Нұрлан Қаламов дейді. Нұрлан Қалам басқа ютуберлермен видео түсіреді. Нұрлан Қаламның осы видеосы 2 миллион қаралым жинаған. Нұрлан Қалам 787 мың подписчигі бар. Нұрлан Қалам ютубты 2017 жылы 14 декабрьда ашқан. Қаламның видеосының бәрін қосқанда 2 миллионнан астам қаралым жинайды. Нұрлан Қалам Twitch, TikTok, Instagram жүргізеді. Және де Telegram. Нұрлан Қаламның Telegram каналында 74 мың подписчигі бар. Нұрлан Қаламның сүйікті ойындары: Minecraft, GTA және Мафия 2.